Күйеуім көңілдес тауыпты. Кеше ғана емес, 2 жылдан бері. Кім дейсіз бе? Менің ең жақын құрбым. Күлгін көзілдірігім енді шешіліп жатыр. Жақында ғана күйеуімнің жан құрбыммен 2 жылдан бері менің көзіме шөп салып жүргенін білдім. Шынымды айтсам, күйеуіме деген сезімім сол кезде су сепкендей басылды. Оның маған ашылып айтқан бар шындығын сабырмен қабылдадым. Ең сорақысы, жүрегім қарс айырылатындай ащы сезім де болмады. Жұбайымның сөзінше, ол Әлмирамен 2 жылдан бері көңілдес. Екеуі жалдамалы пәтерде менің ту сыртымнан кездесіп жүріпті. Тіпті көңілдес құрбымның қазір аяғы ауыр екен. Сол себепті де күйеуім маған бар шындықты айтуға мәжбүр болыпты. Олардың арасында сезімнің қалай пайда болғанын, қалай ғана маған опасыздық жасауға дәттерінің барғанын сұрай алмадым. Тіпті білгім де келмейді. Еркектің опасыздығы туралы айтып жаңалық ашпасымды білемін. Бірақ ең жақын құрбымның осынша қатыгез болғандығы мені таң қалдырады. Асымды ішіп, төсегіме жатып жүріп, қойнымыздан бір-ақ шыққаны адамдыққа жата ма? Дәл қазір күйеуіме де емес, құрбыма қатты ашулымын. Менің отбасымды, бала-шағамды, менің күйеуіме деген сезімімді біле тұра қалай ғана осындай қадамға барды екен? Құрбыларым да көп емес. Сол жалғыз Әлмираға ғана жан дүниемді ақтарып сенуші едім. Эх, сенген қойым сен болсаң. Қазір күйеуім менімен және баласымен бірге қалғысы келетінін айтып, ажыраспауымызды өтініп отыр. Әлмираға тіпті түсік жасатуға ақша беріпті. Оның қаншалықты дұрыс жасағанын білмеймін. Алайда өз басым оның опасыздығын кешіріп, түк болмағандай кейіп танытып жүретін жайым жоқ. Қазір ажырасуға арыз бермекпін. Осылайша отбасының ойраны шықпақшы. Арамызда бала бар. Алайда бала үшін осы сатқынмен ары қарай тұра алмаймын. Ыза, ренішке толы отбасында өмір сүрген бала да бақытты бола қоймас. Күйеуімді де, құрбымды да кешіре алмасымды білемін. Мұндай опасыздықты ұмыту да, кешіру де мүмкін емес қой. Айтыңыздаршы. Ең бастысы, енді адамдарға қалай сенемін? Мен үшін қазір ешкімге сенім артуға болмайтын сияқты. Қойныңда жатқан күйеуіңнің өзі дұшпан екен ғой. Әйтпесе менің Әлмирадан басқа құрбым жоқ екенін біле тұра, оның қойнынан бір-ақ шығатындай не болды? Басқа қыз құрып қалды ма? Санамды түрлі ойлар жегідей жеп барады. Бірақ дәл қазір нақты шешімге келдім. Енді бәрін ұмытып, жаңа өмір бастағым келеді. Пікір ойларыңыз болса, комментарийға жазып кетсеңіздер екен.